Саламатсыңдар ма балалар. Бүгін бізде компьютерлік графика сабағы. Сабағымызға қош келдіңіздер. Бүгін CorelDRAW X7 бағдарламасымен жұмысымызды одан арқа жалғастыратын боламыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мәтін, мәтінді теру және мәтіннің қасиеттері деп аталады. Яғни бізде CorelDRAW бағдарламасында мәтінді терудің бірнеше әдістері бар екен. Сонымен танысамыз. Ол бізде фигуралы мәтін және қарапайым мәтін деп аталады. Осы екі мәтіннің екеуімен де танысымызды бастайық балалар. Сонымен бізде ең бірінші мәтін теру үшін құралдар тақтасына өтіп, А деген тексті, яғни мәтін теру құралын таңдаймыз. Ол үшін үстінен бір рет басамыз. Міне бізде текст құралы таңдалды. Сонымен біздің курсорымыз өзгерді. А деген жазу шықты. Біз кез келген парақтың кез келген жерінен басу арқылы мәтінді теруімізге болады екен. Сонымен мәтін теріп көрейік. Мәтіндерді теру деп жазып көрейік. Не бізде мәтінді тердік. Енді осы мәтінді қандай өзгерістер жасауға болады екен? Ең бірінші мәтіннің үстінен басу арқылы оны таңдауымыз. Бұл дегеніміз бағдарламаға біз осы мәтінмен жұмыс жасайтын жайлы айтып отырғанымыз болып есептеледі екен. Міне қараңыздар, мәтінді біз басқан кезде бірден бізде мәтінді өзгертетін құралдар осында шығады екен. Ең бірінші мәтінді өзгерту үшін бұл бізде біріншіден айтып өтейін, бұл бізде фигуралы мәтін деп аталады. Яғни кез келген жерде бір рет басу арқылы терсек, бұл бізде фигуралы мәтін. Енді қарапайым мәтінді көрейік. Қарапайым мәтінді дәл солай А құралын таңдау арқылы, бірақ бірден тышқан сол жақ батырмасын баспаймыз бұл жолы. Басып ұстап тұрамыз да былай. Осындай бір аймақты сызады екенбіз балалар. Осы аймақтың ішіне жазсақ, айталық мәтіндер теру деп жазып көрейік. Міне осы аймақтың ішінде ғана бізде осы мәтініміз жүреді екен. Бұл не деген сөз? Біз белгілі бір мәтін теріп келсек, осы аймақтың шетіне кеп мәтініміз тіреледі екенде, екінші жолға автоматты түрде өзі ауысады екен. Ал фигуралы текстте балалар, ары қарай тере берсек, бұл ешқандай шектеусіз бай кете береді екен. Тек өзіміз төмен қарай кез келген жерінен бөліп алып, перне тақтадан Enter батырмасын басу арқылы төмен қарай түсіргенше, былай балалар, осылай мәтініміз еш шектеусіз кете береді екен. Міне негізгі айырмашылық міне осындай бізде. Фигуралы текст, яғни ешқандай шектеусіз кете береді. Ал қарапайым текст осындай бір аймақтың ішінде ғана жазылады екен. Сіздерге осы екі мәтін екеуі де түсінікті болды деп ойлаймын. Сонымен қазір астындағы қарапайым мәтінді мен жоямын. Енді фигуралы текстпен жұмыс жасауды үйренейік балалар. Сол үшін ең бірінші мәтіндермен жұмыс жасау үшін балалар оны міндетті түрде бөліктеп алуым керек. Үстінен бір рет басу арқылы міне осылай, болмаса осындай бір аймақты сызу арқылы, ең бірінші құрал стрелка мен выборын таңдау арқылы үстінен осылай таңдауға да болады. Бірден бізде осындай құралдар ашылды. Ең бірінші құралмен танысып өтейік. Біз мәтіннің шрифтін өзгерту, яғни әртүрлі бізде шрифттер берілген екен. Қазір бізге түсінікті болу үшін мен мәтінді сәл оң жаққа қарай осылай жазып қоямын. Енді осыны шрифттерін өзгертіп көрейік. Бізде Arial болса, міне қараңыздар, біз бірден мәтін бізде өзгеріп жатыр екен. Мені көрдіңіздер ме? Сәл қисайған мәтін болды. Мына жерде жирный, яғни қою болды. Бұл жерде жіңішке, бірақ қисайған. Және жіңішке түзу. Талық романусқа қойып керек, верданаға қойып керек. Вердана бізде әртүрлі қоюы да бар, қисайғаны бар. Міне мына жерде байқаңыздар, мен әріптерім жоғалып кетіп осындай төртбұрыштар шықты. Бұл дегеніміз, бұл шрифтте қазақ әріптері жоқ дегенді білдіреді. Қазақ әріптері бар шрифттер өзі келген кезде бірден осы жерде көріп отыруға болады екен. Камбрияда бізде қазақша әріптер бар. Мына жерде міне Ә әрпі жоқ екен. Кандара шрифтінде Ә әрпі жоқ екен балалар. Дәл осылай мысалы центр шрифтінде де қазақша әріптердің біразы жоқ екен. Айталық Times New Roman деген шрифтті таңдап көрейік. Осы жерде бізде қазақша әріптердің бәрі бар. Ең қисайғаны бар, болмаса тіке қою. Осыны қалдырайық. Ең бірінші бізде шрифтін өзгерттік. Енді оның ден размерін, яғни көлемін де үлкейтуге болады екен. Оны мына жерде екінші бізде пункт тұр. Осыны кішкентай үшбұрышты басу арқылы кез келген мәтінге өлшем беруге болады. Айталық 100 қойып көрейін. Міне 100. Бізде мына артында бір парағымыз бар. Бұл А4 қағазы. Осы қағазға біз мәтінді теріп жатқан болсақ, бізде ол қатты үлкен болып шығып кетті. Сондықтан қалай кішейтуімізге болады? Мына жерге кіріп керегімізше үлкейтуімізге болады. Мысалы 72-ні қойсақ, 72 пункты дәл парамыздың ішіне әдемі болып тұрады екен балалар. Жаңаны айтып өттім, Б, ағылшынша Б әрпі, болт, яғни жирный, қою деген мағынаны білдіреді. Бұны алып тастасақ, қазір үстінен бір рет басып, бізде жіңішкеге айналады екен. Қайтадан басып көрейік міне, бізде қоюға айналады екен. Және мына қисайтатын курсив, курсивпен бір шетіне қарай қисайтуға болады екен. Асты сызылған шрифтті жасауға болады екен.
Және мына жерде бізде әртүрлі мәтіннің парақтың қай шетіне қарай түсетуімізге байланысты әртүрлі мүмкіншіліктер бар екен. По левому деген бізде сол жаққа қарай түзеледі екен, по центру ортасына түзеледі екен, по правому оң жаққа, по ширине бүкіл парақтың бойына түзеледі екен, және полный бұл да парақ түгел бойына түзеледі деген сөз екен. Және мәтінмен тағы да қандай бізде жұмыс жасауға болады, мәтіннің түсін өзгертуге болады екен. Осыны тағы да дәл үстінен бізде бір рет басамыз, және кез келген түсті мен басу арқылы осы мәтінді бояуға болады екен. Айталық сары түске бояуымызға болады, жасыл түске бояуымызға болады, көк түс, кез келген түстерге бізге бояуымызға болады екен. Міне балалар, мәтіннің қасиеттері деген сабақтың бірінші сабағы осымен аяқталды. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Сұрақтарыңыз болса, WhatsApp желісі арқылы қойсаңыздар болады. Сау саламатта болыңыздар.